Қонақтарым, аман саумысың. Осындай атаумен Нұр Отан партиясы Атырау облыстық филиалының ұйымдастыруымен акция басталды. Акция аясында партия өкілдері облыстық әлеуметтік экономикалық және мәдени өркендеу жолында белсене еңбек еткен Құмар Теміртасовтың шаңырағына табан тіреді. Қарттар үйіндегі қарияларды да ұмыт қалдырмады. Ассалаумағалейкум, Құмаке. Қалайсыз? Нұрлыбек қой, Нұрлыбек баламыз. Божайып. Қарттар күнімен құттықтап келген партия филиалы төрағасының орынбасары Нұрлыбек Ожаев, еңбек ардагері Құмар Теміртасов пен емін жарқын әңгімелесті. Ақсақал Құрманғазы ауданын басқарған жылдардағы естеліктермен бөлісті. Қазіргі Атырау қаласының көркейіп, жаңа заманға сай өзгергенін де тілге тиек етті. Бұрынғы көріп емес, түгелімен өзгеріп кетті. Тазалық. Жүріп тұрға, оны мына көзі жоқ кісі әбден біледі екен. Сосын енді өтіп баратқан адамдар көмектесіп, жастар шығарып жібереді. Қолынан ұстап, ол енді тәрбие көрген адамдар болады ғой. Ақсақалдың соңғы кездері денсаулығы да сыр бере бастаған. 30 жылдан бері демікпе ауруымен күресіп келеді екен. Халық қалаулылары қарияға жекеменшік емдеу мекемесінің қызметін тегін пайдалануға жағдай жасалатынын айтты. Бұдан соң партия мүшелерімен Былина этномәдени бірлестігінің өкілдері қарттар үйінің тұрғындары Николай мен Людмила Славовтардың отбасына арнайы барды. Бұл екі қария үшін бүгін қос қуаныш. Людмила Славова облысымыздың білім беру саласында ұзақ жыл еңбек еткен. Ал жары Ұлы Отан соғысының ардагері Николай Ақсақал мұнай саласында тер төгіпті. Бүгінгі қонақтарға ерен еңбек үшін алған медалін көрсетіп, қуанышымен бөлісті. Очередной награды. 85 лет. 85 жылды кері қайтара алмайсыз. Біз қазір уақыт зырғып бара жатқандай өмір сүріп отырмыз. Тағдыр тауқыметін тартқан қам көңіл жандар үйімізге қонақ келеді деп арнайы дәмде дайырлап қойыпты. Олар өздеріне ықылас ниет білдірген әрбір жанға осылай ыстық құшақтарын ала жүгіреді екен. Осындай әртүрлі тағдырдың тәлкегіне түскен ардагерлерімізге үнемі қасынан табылып, қолдау көрсетейік дегіміз келеді. Нұр Отан партиясының тарапынан ардагерлерді ардақтайық атты партиялық жоба бар. Бұл жоба жыл бойы жұмыс жасайды. Гүлназ Кәрімжан, Өнербек Жаңабай, жаңалықтар қызметі.